Мұнайшы мамандығын жанына серік етіп қана қоймай, атадан балаға мирас әлеуметтік мұра ретінде қабылдаған отбасылар Доссор мұнай өндіру басқармасында көптеп саналады. Евсюковтар әулеті осы мұнайшылар ұрпағының үшінші буыны. Жер қойнауындағы өзгерістерді бақылап, мұнай ағынын қажеттеріне ауыстырып отыру мұнайшы оператордың басты міндеті. Жаздың аптап ыстығы мен қыстың қаһарлы боранында кеніш кезіп, әр ұңғыманың қасынан табылу оңай тірлік емес. Ер жігіттің өзін сынайтын бұл жұмысқа кез келген адамның төзе алмасы анық. Сондай қиында қастерлі мамандықты меңгерген жанның бірі Доссор мұнай газ өндіру басқармасының операторы Ирина Евсюкова. Менің қарамымда үш скважина бар. Сол үш скважинаны қараймын. Обслуживать этим, сосын майды не істеймін, Доссорға аударамыз. Суткасында 15 тонна. Жұмыс жақсы. Бір кезде кәсіпшілікке анасының көмекшісі болып келген бұрымды қыз, бүгінде білікті маман, 5 баланың анасы. Отбасынан алған тәлім тәрбие мен алдыңғы буын әріптестерінен үйренгенін пайдасына жарата білген Ирина Степановнаны ұжымдастары мақтаныш санайды. Мен мына Евсюкова Ираның мамасымен 80-ші жылы жұмысқа кіргенде бірге жасағанмын. Өте тәртіпті, өте жақсы адамдар. Ираның мамасы мені өте жақсы мұнайшы қылып шығарды деп есептеймін. Жұмыста наставнигім болды. Жұмысқа Ира өте жауапты, жақсы еңбек етеді. Еліміздің ең көне кен орындарының бірі саналатын Доссор мұнай газ өндіру басқармасы келесі жылы өздерінің бір ғасырлық тарихын атап өтпек. 1911 жылы сәуір айында атқылаған мұнай бұрқағы әлі күнге қарқыны басылмай, қара алтынның қазынасы мен ел игілігіне қызмет етіп келеді. Көптеген кеніштердің қоры ортайғанына қарамастан, биыл басқарма 13 кен алаңынан 520 мың тонна өнім алуды жоспарлап отыр. Соның ішінде 30 жылдан бері тынымсыз еңбек етіп келе жатқан Ирина Евсюкованың да үлесі бар. Еңбекке өте жақсы, жұмыс қабілеті, жұмысты орындауы, тиянақты орындайтын Евсюковалар әулеті бұрыннан осы мұнайшылар, осы біздің Доссор поселкесінің тұрғындары, ата-аналары, олардың әке-шешелері, мына Иринаның өзі жаңа 79-шы жылы жұмыс бастаған, енді қызы өсіп келе жатыр, екі ұлы бар. Бұл семьяны мен жақсы білемін. Бұл күнде есімдері алыс жақын шетелге танымал. Балғынбаевтар түлеп ұшқан, Шырдабаевтар әулетін шыңдаған Доссор мұнай газ өндірісі мамандар ұстаханын істеп айтса да болады. Бүгінде Иринаның қызы Марина мұнайшы мамандығын игеріп еңбек жолын бастаса, ұлы Валерий биыл мұнайшылар дайындайтын арнаулы орта оқу орнына қабылданды. Олар мұнайлы өлкенің ертеңгі тарихын, болашағын жасаушы жаңа ұрпақ екені даусыз. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, хабар агенттігі, Атырау облысынан.